Баршаңызға сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Көптен күткен біздің жаңа жылдық дейікші, жаңа жылдан кейінгі осы 2024 жыл құтты болсын. Бүгін мен сіздерге жаңа жылдан кейін күшті видео түсіріп отырмын. Яғни екінші болма кітабының қалыптасқан 5 түсінік туралы айтатын боламын. Жалпы екінші болма кітабын өзім толығымен оқып былайша бітірдім. Өте керемет кітап, сіздерге де кеңес беремін. Ал енді көп сөзбай бастайық. Бұл жақта, біріншіден, бұл жақта нәрселерде қазақтардың 7 формуласы деген нәрсесі бар. И одан бөлек бұл кітаптың ішінде сіздер мынандай нәрсені біле аласыздар. Яғни, андай бір не бар ғой, қазіргі таңда сенің адамдар дейді, қараңыздар, адамдар мына сенің жеңіске жеткен формулаңды бірден көреді да, жеңіске жеткен жолыңды көрмейді, қаншама қиындық болғанын көрмейді. А вот именно тек қана жеңіске жеткен жолыңды ғана көре салады. И резко соның жауабын сұрайды да, но олар менің ана нәрсемді көрмейді. И сол жақтан маған бірінші келген түсінік, ешқашанда былайшықанда тек қана былай тезірек бәріне жетемін деп ойламаңыздар. Әрбір нәрсенің өз қиындығы болады. Бұл кітапты оқи отыра маған келген екінші түсінік, сіздер ішкі комплекс деген нәрсе болады, иә. Бірақ сіздер мысалға біреулердің кожасы қара болуы мүмкін, немесе біреулердің шашы сары болуы мүмкін да, мысалға. Оны кейбір адамдар өзіне комплекс қабылдауы мүмкін да. Бірақ ол үлкен қателік. Ол комплекс емес, ол керісінше сіздің ерекшелігіңіз деп қана біліңіз. Мен осы кітаптан осы нәрсені түсіндім. Яғни сіздер бірінші түсінген нәрсем ол жолды да барлығын көру керек, қателіктен сабақ алу керек, иә. Ал екіншісі біздің айта кететін нәрсе, ешқандай комплекске мән бермеңіздер. Яғни ішкі комплекс болмайды. Жалпы айтқанда ішкі комплекс болса өздеріңізді қабылдау керексіздер. Егер сіз өзіңізді сыйламасаңыз, өзіңізді қабылдамасаңыз, мына бүкіл әлем сізді қабылдамайды. Сол үшін бірінші өзіңізді сыйлаңыз, өзіңізге қабылдаңыз дегім келеді. Үшінші нәрсе үйренуді үйрену. Яғни бұл кітапта үйрену деген бет бар, үйрену деген тақырып бар. Жалпы бұл тақырыпта мен көп нәрсені түсіндім. Яғни сіздер көбірек андай бір мен білемін деп емес, мен білмеймін деп істеу керексіздер да. Жаңа білім алатын кезде мен білмеймін, мынаны үйренуім керек деп істесеңіздер, онда сіздердің қолдарыңыздан келеді. Поэтому сіздерге айтамын мынандай бір мен білемін деп бәрін былай көпке топырақ шашпаңыздар. Сіз білмейтін нәрсеңіз 99-да, білетін нәрсеңіз 1% ғана деп қайта айтады да. Сол үшін сіздерге кеңес беремін, әрқашанда жаңа нәрсені білуге ұмтылыңыздар дегім келеді. Және келген үшінші түсінік, сапаң қандай болса, тура сондай өнім шығады. Яғни сіз сапаға жұмыс жасайсыз ба, әлде тек қана бетіне ғана жұмыс жасайсыз ба деген нәрсе бар да. Менің түсінігіме келгенде әр адам әртүрлі түсінеді. Жалпы сол үшін сіздерге айтамын, любой жұмыс жасаған кезде өзіңіз ұнататын жұмыс жасасаңыз, оның ақшасы 1000 еселеп қайтады да. Яғни сіз өзіңіз ұнататын нәрсені жасауыңыз керек. И былай сыртқы көрініске ғана емес, сапаға да мән беру. Ал енді маған келген 5-ші түсінік, сен қорқынышыңа қарсы жүруің керек. Яғни қай жерден қорқасың, сол жерде сенің өсу точкаң бар. Мен бұған жалпы өзімнің де көзім жеткен болатын. Қорқыныш сенің өсу точкаң екенін ұмытпаңыздар. Әрбір қорқыныштың артында бір өсу точкасы тұрады.